Assalamu alaikum ardağayın. Aptayın alıp sərsemenin sətinde özlerinizden kayta qavuştuk. Atar ornasının tikeli eferinde Maman Kengesi bağdarlanması және де оның жүргізушісі мен Алихан Басарғали. Осыған дейін ел президент Қасым Жомарт Кемелұлы әділетті Қазақстанды құру үшін бүкіл қоғам болу жұмылу керектігін, ең бастысы әр азаматтың сана сезімі жаңғыру қажеттігін, халқымыздың дүниетанымы және өмірлік ұстанымдары өзгеруге тиіс екендігін, әйтпесе басқа реформаның барлығы бекерге кететіндігін баса айтқан болатын. Осы аталған бағыт бойынша, яғни қоғамның сана сезімін қайта түлетіп, құқықтық мәдениетті қалыптастыру жолында жасалып жатқан жұмыстар аз емес. Әсіресе осы жалпы білім беру саласы бойынша. Ендеше бүгінгі спикермен таныс болыңыздар. Ескендір Қалиханұлы, облыстық білім беру басқармасы, тәрбие орталығының басшысы. Қош келдіңіз, Ескендір мырза. Жалпы енді әңгіменің әлқиссасын осы орталықтың жұмысынан бастасақ, жалпы орталық қашаннан бастап өз жұмысына кірісті? Қайырлы кеш, құрметті біздің көрермендер және біздің жүргізуші мырза, Алихан мырза. Енді біздің жалпы орталығымыз жайлы мәлімет бере кетейік. Атырау облысы білім беру басқармасының балаларға қосымша білім беру оқу әдістемелік және ғылыми практикалық орталығы деп аталады. Енді бұл ұзын атауымыз. Қысқаша енді бұл тәрбие орталығы деп атаймыз. Себебі мектептегі тәрбие жұмыстарына қатысты барлық шараларды топтастырған және соған әдістемелік жұмыстар жүргізетін орталық болып табыламыз. Енді орталығымыздың жұмысы мынау 22 қаңтар күнінен бастап өз жұмысына кірісті. Облыс әкімінің жаңағы 232 қаулысы негізінде осы орталығымыз құрылды. Енді орталықтың мекен жайы жаңағы Худина көшесі 6 үйде орналасқан. Орталықтың енді ішкі жұмысына келетін болсақ, бұнда мектептегі, колледждегі және балабақшадағы тәрбие жұмыстарын, одан кейін психологиялық әдістемелік жұмыстарын, одан қалды спорт және алғашқы әскери және патриоттық тәрбие, бала құқығы, одан және қосымша білім, сонымен қатар қоғаммен байланыс жұмыстарын үйлестіретін орталық болып жұмыс атқарып жатырмыз. Енді құрылғанына 1,5 айға жуық уақыт болды. Мекеме қазір толыққанды өзінің жоспарын бекітіп, қазір жұмысын бастап кетті. Жалпы бүгінге дейін біраз жұмыстарын жасап үлгерді деп айтсақ та болады. Енді облысымыз үшін бір жас жаңа мекеме енді өзінің нәтижесін болашақта бере жатар деп береді деп міндет түрде береді деп сенеміз. Солай болуына енді өзіміз бар күшіміз жігеріміз салып жатырмыз. Жалпы сонда орталықтың жұмысы оқушыны, баланы жан жақты тәрбиелеу. Енді бұл жұмысты былай қысқаша түсіндіретін болсақ, енді мектепте екі бағыт бар. Білім және тәрбие. Біздікі сол тәрбиеге қатысты жаңа аталған 7 атау, бірақ психологияда 2 бөлім бар. Сонымен 8 бөлім бізде. Біреуісі жаңағы әдістемелік жұмыстарды жүргізеді. Келесі бөлім талдау және сараптау бөлімі деген бар. Енді біз қазіргі таңда осы қоғамда мына психология мәселесі өте актуалды, өзекті болып тұр. Сондықтан осы бөлімді кеңейтіп ашып отырмыз. Жалпы мемлекеттік деңгейде әр облысқа болашақта ол психология бізде жеке орталық болып кетіп жатса да таңғалмаймыз. Өйткені сондай бізге кеңес бар, берілген. Енді қазіргі таңда сол 2 бөліммен қамтамасыз етуге тырысып жатырмыз психологиялық қажеттілікті. Енді алдағы уақытта көре жатырмыз. Мүмкін сол бағыт өзі де бір жеке орталық болып құрылуы мүмкін. Әзірге осы бір орталықта бірге басын түйістіріп отырмыз. Ескендір мырза, енді мына психолог бағыттарды кейінде айта жатармыз. Одан кейінгі сауал, 2023-2024 жылдардың 1 қыркүйегінен бастап бір тұтас тәрбие бағдарламасы жүзеге асырылған болатын. Бұл бағдарламаның берері не? Енді бұл бір тұтас тәрбие бағдарламасы, бұл негізі кешенді бағдарлама. Енді мысалмен айтатын болсақ, енді түсінікті болу үшін. Бұған дейін мектептерімізде тәрбие жұмыстары жалпы қыркүйектің басында бекітіледі. Және де мысалға айтатын болсақ, денсаулыққа қатысты, немесе жаңағы патриоттық жаңағы шаралар болсын, басқа ведомстволардан кейін жаңағы әртүрлі тапсырмалар келіп, жыл ішінде бұл жаңағы қайтадан қаралып, сөйтіп бір-бір
жүйелендирүүндө бир кыйындыктар туундап жататын. Казыр олай эмес. Мемлекеттик деңгээлде барлык жаңа салалар менен келишилген. Ичинде жаңа үч үлкен бөлүмгө бөлүнгөн. Сол үч бөлүмдүн негизинде жаңагы бүкүл жумуштары бириктирилип, башка жаңагы министрликтер менен болсун, алардан алатын жаңагы мектепке катышты жумуштардын барлыгы алдын ала ишине кириштирилген. Сондай бир үлкен жүйөлү багдарлама. Энди онун ичинде жаңагы биринчи үлкен такыр бул улуттук мүддө. Одан кийин жаңагы ар-уждан, содан ар уят кундулугу, содан кийин жаңагы талап кундулугу бар. Осы үч такырыптын аясында барлык жаңа тарбия жумуштарын үч топка бөлө отуруп жүргүзүү колго алынып отур. Энди бул өткөн жылгы 42 айынан баштап мектептерде енгизилип, мине биринчи окуу жылы го, булай айтканда жумушун аткарып жатыр осы багдарлама. Әрине, багдарлама жаңадан курулгандан кийин әлі де жаңагы дамытатын немесе жаңа мектептерде апробация дейміз ғой жаңағы бірінші жылы. Жүре бара түзелген дүниелер ғой. Нәтижесі жаман емес. Жалпы сонда бағдарламаның мақсаты? Енді бағдарламаның мақсаты жаңағы бірнеше негізгі құндылықтарды ала отырып, оның жаңағы біріншісі патриоттық тәрбие дейміз иә, қысқаша айтқан кезде ұлт жанында жаңағы отанын сүйгенін осындай азаматтардың қалыптасуына байланысты тақырыптарды біріктірілген және одан кейін жеке адами қасиет мысалы енді ар намыс иә оның ішінде жаңағы сапалы енді былай айтқанда сөзіне берік отбасылық құндылықтар ата анасының алдындағы міндеттерін дұрыс атқаратын мысалға кішіге ізет дейміз үлкенге құрмет дейміз осындай құндылықтарды қалыптастыратын топтық бір құндылықтар негізінде және үшіншісі енді бұл талап дейміз талап енді бұл бір қабілетпенен суреттесек болады жаңағы енді бүгінгі таңда мысалы цифрлық қажеттіліктер иә мысалы балалардың бойында болу керек енді тазалық мәселесі бар одан кейін жаңағы мына қоршаған ортаға деген бір өзінің жаңағы бойында қалыптасқан бір сезім дұрыс тәрбие болу керек осының барлығы жаңағы кешенді түрде жинақталған осындай үш топқа негізделіп үш топқа біріктірілген кешенді жоспар оның ішінде жаңа жыл бойына содан кейін мектепке жаңағы қосымша жоқ мынау тақырыпты қосындар деген сияқты нелер болмайды. Бұл енді барлық жаңағы жан жақты жылдың басында мақұлданып сол бір жыл бойы мектептің жұмысын осы тақырыптарда іске асыратын бағдарлама деп білеміз. Солай жұмысын жүргізіп жатыр қазір. Яғни бағдарлама бұны баланы тұлғалық жағынан дамытуға күш салады ғой. Жеке мысалға бір тұлға қалыптастыруға бағытталған жан жақты және өлшенген реттелген жаңағы шаралары былай айтқан кезде балаға бір нақты мақсатты бере отырып осы осы бұрын 8 бағыт деп айтатын біз енді тәрбие бағытында ал мына ол жақта бірақ жаңағындай жылдың ішінде мектепке жаңағы кейбір тапсырмалар беріліп жататын бұл бағдарламада ондай емес кешенді істейтін жаңағы барлық жобалары нақты бекітілген яғни бұған қосымша ештеңе қосылмайды енді келесі жылдарда мүмкін біз осы жақында астанада жаңа министрлікте болып осы тәрбие және қосымша білім департаментінің мамандарымен кездестік енді келесі алдағы жылдарда мүмкін оған бір қосымша жаңа толықтырулар болуы мүмкін бірақ биылғы осы берілген бағдарлама жұмысын жасап жатыр осы бағдарлама аясында мектептеріміз қызмет атқаруда енді тіпті жаңағы психологиясын айтамыз сосын тағы да басқа тақырыптар бар бұрын жеке жеке папкаға жинайтын жеке жеке мәлімет жинайтын бұл биылғы неде тек осы біртұтас бағдарламасының ішінде барлық жұмыстар бір бағдарламаға ғана негізделген осындай бір компактный дейміз яғни бір кішкене жинақы осындай бағдарлама ескендір мырза енді қазақта сөз бар ғой бұл ән бұрынғы әннен өзгерек деген бұл бағдарламаның бұрынғы бағдарламадан өзгешелігі ерекшелігі неде иә ерекшеліктерін енді қазірде былай нақты айта алатындай бір деңгейде жұмыстар болып жатыр мысалға алатын болсақ бұрын енді ата аналармен жұмыс болды бірақ әрбір мекеменің жаңағы мамандарының жаңағы жеке инициативасы дейміз жеке
сапасына қарай болатын. Қазір енді бұл біртас тәрбие бағдарламасында барлық мектептерде республика бойынша мысалы ата-аналарды қолдау орталықтары ашылды. Бұл деген енді бұл жердегі мақсат ата-ана менен мектептің арасындағы тәрбие жұмысындағы күшті біріктіру, тығыз байланыс орнату және де осы балалардың жеке бір индивидуальный подход дейміз орысша, жеке балаларды танып білу, жеке тұлға қалыптастыру барысында жұмыстар атқарылады. Мысалы, қазіргі мектептерімізде ата-ана мектеп арасындағы кездесу жиындары бұрын мысалға акт залына барлығын жинап алып, алдына жаңағы қажет сөйлейтін адамдар шығып, жиналысты өткізіп кете беретін болса, қазір олай емес. Осы екеуіміз отырған сияқты мұғалімдер белгілі күндерде мектептерде жаңағы ата-анамен кездесу ұйымдастырады және де ата-ана келген кезде әр пәннен қажетті пән мұғалімдеріне келіп, өзінің жеке баласының жағдайын сұрап кете алады. Мысалы, қазіргі кезде сондай жаңалықтар мысалы жүргізіліп жатыр. Өйткені бұл ата-ана менен мектеп арасында қарым-қатынас жақындатқан кезде баланың жан-жақты жаңағы тәрбие жұмысы қамтылып жатыр. Ал бұрын енді ата-ана былай айтқан кезде естің сыртында қалып кететін кезде ар жақта қаншалықты енді тіпті екі жақта да жақсы жұмыс жасап жатса да бір-бірімен жұмыстар үйлеспейтін. Кейін нәрсенің бейхабары болмады. Иә, ал қазіргі кезде мектеппен ата-ана барынша жақындасып баланың жаңағы жеке тұлғалық қалып жаңағы айтқан баланың бойындағы болу керек құндылықтарды бірге ықпалдаса отырып дамыту негізгі мақсат. Енді бұл жерде тағы бір мәселені айту керек. Балаға тек қана ата-ана немесе тек қана мектеп қана тәрбие бермейді, қоғам да бар. Бірақ оның ішінде мына ата-ана мен кейбір дүниелер бар. Мысалы, ата-ана беретін тәрбиені мектеп бере алмайды. Айтады ғой жаңағы, бір әкенің тәрбиесін 100 мектеп бере алмайды дейміз. Сондықтан ата-ананың мектепке жақындағаны ол мектеп үшін де үлкен бір ұтыс. Және де ата-анаға да ол жаңа балаға енді тікелей жауапты ол ата-ана. Мысалға бізде енді қоғамда бір қалыптасып қалған ұғымдар бар. Мысалға мектепке баласын береді, жаңа бұрынғы ескі кездерде енді молдаларға медресеге бергенде баламды бердім, еті сенікі, сүйегі менікі деп беріп жатқан ескі әңгімелерді еститінбіз. Енді бұл заманда олай емес, құқықтық заман. Балаға тікелей жауапты ата-ана. Қанша жерден мектепке баласын жаңағы тәрбиелетсе де ол мектеп тәрбие ошағы, бірақ мектеп ол ата-анаға көмекші. Өйткені ата-ана ол жерден баласын басқа жақ алып кете алады, қалаға мектебіне оқыта алады. Қазіргі кезде тіпті мүмкіндіктер көп, арнайы мектептер бар, авторлық мектептер бар. Мысалы жаңағы дарынды балаларға арналған мектептер бар, өнер мектебі бар, спорт мектебі бар деген сияқты интернаттар бар. Мысалы қазір қаншама білім инновация, Назарбаев мектептер дейміз, қазір бином дейміз. Яғни қысқасы ата-анада таңдау көп, бірақ таңдауды жасайтын ата-ана мектеп емес. Демек ата-ана қалаған затын алып бере алады, қалаған затын баласына, қалаған мекемесін таңдап бере алады. Демек ата-ананың жауапкершілігі бұл жерде жоғарыда тұратын түсіну керек. Яғни бұл жерде мектепке жақында мектеппен бірге тәрбие жұмысына араласу бір жағынан ата-ананың да мүддесі, ата-анаға да бұл ауадай қажет екенін түсіндіргіміз келеді. Яғни осы екі күштің бірігуі арқылы енді біз айтамыз тәрбие жұмысында бұрыннан айтатынбыз, бала, мектеп, ата-ана бұл үштік деп. Осы үш бұрыш бір-бірімен тығыз байланыста болу керек дейтінбіз. Енді қазіргі заманның бір шындығы бар, ол интернет. Бұл баланың уақытын, ғаламтор, баланың уақытын алсақ экранға көп кетеді. Сондықтан мына осы жайды да ескеру керек. Біз қазір ата-ана мен мектеп енді мысалға жақсы жағынан айтып жатырмыз. Ал егер енді мынандай жағдайларды біліп жатамыз ғой, мектеп пенен ата-ананың арасында кейде бір түсініспеушіліктер туындап жатады. Солай ма? Сол кезде жаңағы 1000 бала оқып жатса, ана бір ата-ананың түсініспеушілігінен болып кейде үлкен дау туындаған кезде ана қаншама баланың жаңағы жұмысы, тәрбие жұмысы жүрді бос қалып жатады. Себебі жаңағы проблемный моментпен бәрі алысып кетеді. Соған көп күш кетеді, мектептің жаңа басшылығы сонымен айналысып кетеді деген сияқты.
Ал атана мен мектеп бирин-биримен түшүнүштүгү жакшы болуп, жакын болгон кезде, одан атана да өтөт, мектеп де өтөт, эң нәтижесинде балага пайдалы жаңагы не бир тәрбие бере алат. Искендер мырза, энди жан-жакты жолуңузга рахмат. Арнада маман кеңеси багдарламасы бүгүнкү биздин такырыбыз бир тутас тәрбие багдарламасынын таалими жөнүндө болмок. Яны аталган савалдар такырып боюнча савалдарыңыз болсо 95-68-26 номерине коңгуроо кылсаңыздар болот. Эмнеси 878-620-35-32 теле номерине WhatsApp желиси аркылуу савалдарыңызды жолдосоңуздар болот. Искендер мырза, аны келген жерден жалгастырсак, яны бул багдарлама аталардын энди мурунку жүйө боюнча үздүк создук жыйналыстыра алмай, аны убакыт утууга тийимдүү жана баласын тикелей кадагалоодо иштей алат. Онун үстүнө жалпы мурунку биздин менталитет дейбиз го, бала бир калыспаса, бир шалыс сүйлөп калса, устаздын не үйрөтүп отур деп сүйлөп жатабыз го. Энди осу багдарлама аясында атаны бар жоопкерчиликти өзүнө тарапына деп сезинүү керек го, яны. Я, бул энди укуктуу жагынан айтып жатырмын. Мектеп будан жоопкерчиликтен эч качан качпайды. Мектеп бул мамандар, тәрбие мамандары, білім мамандары, жалпы мұғалім, ұстаздық ол бір мамандық. Ал енді ата-ананың міндеті, ол баланың жағдайын алған кезде ата-ананың міндеті, ол ең жоғары міндет болып саналады. Өйткені балаға жаңа айттық қой, шешім қабылдайтын, балаға барлық енді кәмелеттік жасқа толғанға дейін таңдауды жасайтын ол ата-ана. Сондықтан ата-ананың жауапкершілігі бұл жерде өте жоғары. Содан кейін барып мектеп. Енді бұны басқа жағынан да түсіндіруге болады. Мысалы, бір спортқа берсең, мысалы, тренер, енді бізде енді мұғалім бір жағынан солайды, маман болғаннан кейін, яғни тренер мысалға бапкер. Бапкер, мысалға өзің барсаң мысалы. Бапкер не жасайды? Бапкер өзі жүгіріп кетпейді ғой сен үшін. Ол сені жүгіртеді де, мысалы. Мен қазір фитнеске барсам, мысалы. Мектепте солай. Ол балаға барын салады, бірақ ата-ананың да жаңағы айтып отырмын ғой, жауапкершілігі бірінші орында тұрғаннан кейін ата-анаға да бір күш түседі тәрбие жұмысында. Әрине, оқу жағынан мектеп ол өзі оқу процесін жүргізеді мұғалімдер. Енді жаңағы оқуға пәндік жағынан енді тікелей өзінің міндетін атқарып шығады. Бірақ тәрбиеге келген кезде жаңағы айтып отырмыз. Әке көрген оқ жонар дейді, ана көрген тон пішер дейді. Немесе жаңағы тәрбие жағытына қарасақ, көбіне бұл жерде ата-ана алдыда тұрады. Ата-анадан көрген дүниесі баланың дүниетанымын қалыптастырады. Ол жаңа мектепте ол шыңдалады. Және ата-анамен біріге отырып, осы дамып келе жатқан кезде, енді өтпелі кезеңі бар баланың, ол мектеп жасында болады. Сол кезден жаңа кәмелеттік жасқа дейін осы 16-17-ге дейін мектеп қабырғасында бала оқитын болса, және оның ішінде біз колледжде ескеріп отырмыз. Сондықтан ата-ананың тәрбиеге деген жаңағы жауапкершілігі ең жоғары деңгейде деп айтамын. Одан кейін барып жаңағы мектеп, одан кейін қоғам. Енді қоғам бізде ешқандай жауапкершілік алмайды, бірақ дегенмен балаға әсер ететін осы үш негізгі фактор. Негізгі фактор, иә, баланың тәрбиесіне байланысты. Ескендіріміз ғой, енді бағдарламаның жалпы жүйесін, мақсатын түсіндік. Енді осы бағдарлама аясында өтіп жатқан жобалар жөнінде, жұмыстар жөнінде жалпы процесс қалай болып жатыр? Иә, енді айтып жатырмыз, жаңағы жоба республикалық деңгейде нақты алсақ жақсы жүріп жатыр. Енді оның ішінде өз облысымызға келетін болсақ, Атырау облысында енді бір жағынан менталитет деп айтамыз, мына тәрбие жағында бізде бір ұтымды жағы бар әрине. Өйткені біздің жалпы осы бағдарламаның бір ерекшелігі мына ұлттық құндылықтарды дәріптеу. Оның енді өзіміз білеміз, мына басқа кейбір региондарда енді басқа ұлт өкілдері өте көп тұрады. Ал біздің регион, біздің облысымызда енді барлығы өз қазақы дәстүрімізде жаңа тәрбие жұмыстары мектептерде болсын. Былай айтқан кезде осы бағдарлама біздің ата-аналармен болсын, жаңа балалармен болсын жұмыс істеген кезде өте қолайлы. Тіпті оңтайымызға келіп тұр десек оң жамбасымызға келіп тұр деп айтсақ болады. Өйткені жаңағы жақында ғана осы министрліктен бір енді айтып жатады, біздің мына білім сапамыз біраз төмен деп мойындау керек. Енді бізге айтып жатыр енді әртүрлі салыстырмалы түрде, бірақ мына тәрбие жұмыстарына келген кезде осы ата-аналармен жұмысты біздің Маңғыстау облысы мен біздің Атырау облысының жақсы қарқын бар деп атап өтіп жатыр. Бұл енді салыстырмалы тұрғыда қарайтын болсақ қуанарлық жағдай. Енді әл-фараби айтады ғой, жаңағы адамға, балаға алдымен тәрбие беру керек, сосын барып
bilim, өйткені тәрбиесіз bilim, адамзаттың қас жауы дейді, мысалы оны барлығымыз білеміз. Сондықтан бүгінге дейін мына біздің bilim саласында жалпы мектептің қабырғасында жалпы біз білімділікті көп алдыға шығарып, бағалап келдік. Бірақ енді қайта-қайта айналып келген кезде тәрбиенің алдымен тұратынын бәріміз түсініп жатырмыз. Енді сол жұмысты қолға алып жатқан енді жоба деп айтсақ болады. Соған байланысты жаңағы ата-аналарды қолдау орталықтары, оның ішінде мысалға әкелер жаңағы мектебі, аналар кеңесі, әкелер кеңесі, аналар мектебі деген сияқты, жеңгелер кеңесі деген сияқты. Жеңгелер кеңесі енді бұл жаңашыл. Иә, сонда немесе ата-әже жаңағы мектебі деген сияқты былай бір жобалар бар, ата-аналарға бағытталған. Бұл енді іске асырған жобалар ма? Бұл іске асып жатыр. Іске асып жатыр. Иә, біздің мектептеріміздің көбінде сосын жаңа ата-аналардың әкелерден құрылған жаңағы мысалы енді дәл қазір айта салу енді оңай, біреуді айтсам біреу ренжіп қалуы мүмкін, бірақ та мысалы мақтаған кезде мен мысалға естіп жатамын, өзіміз қазір сараптама жұмыстарын жүргізіп жатырмыз, орталықтың мамандарымыз мына аудандарда әсіресе әкелер кеңесі жақсы жұмыс атқарып жатыр. Тіпті кейбір ауылдарда мысалы мына ата-аналар барып балаларға өздерінің өмірлік тәжірибелері, жаңа ерекше бір шеберліктері бар болса, шеберлік сабақтарын беріп деген сияқты мұғалімдеріне көмектесіп бірге отырып балаларға жақсы тәрбие беріп жатыр. Енді қалалық мектептерде де ол жақсы қарқын алуда, мысалы барлық мектептерде дерлік бізде жаңағы ата-аналар қолдау орталығы бар, құрылған. Енді оның сапасы ол жерде, енді ол жердегі адами фактор деп айтсақ болады, жаңағы мамандардың сапасына қарай жүреді. Енді жүре-жүре ақырын бұл түзеледі, сапасы көтеріледі деп ойлаймын. Иә, өйткені біздің мектептегі мұғалімдеріміз де негізі кейде ата-аналарменен жаңағы жақын жұмыс істеуде кейде тәжірибе жетпей жатады. Себебі ата-ана да ол бір оқушы емес қой, кеп отырғызып қоятын. Ол да өмірлік тәжірибесі бар, ол жаңа бір жақта қызметі бар деген сияқты келген кезде жаңағы өзінің, олар да жаңағы бұрын енді бір мектепте бір бала бір бұзақылық жасап қойса шақыратын еді да ата-ананы. Қазір олай емес. Бұл енді кешенді тәрбие жоспары болғаннан кейін бірге отырып бала тәрбиесіне жаңа күш біріктірейік дегеннен кейін ата-аналарды ешқандай себепсіз, ешқандай да бір құқық бұзушылығы болмаған сәтте де шақырады. Жаңағы сол кезде ата-аналар кейде мына енді психикалық қорғаныс деп айтуға болады, жаңа психологияда бар сондай бір ата-ананы шақырып алып келіп бір сөйлесейін десең ол жаңағы не ұстап тұрады, не айтайын деп тұр деген сияқты. Бірақ мұғалім тарапынан жаңағындай олардың тәжірибесі керек екенін, балаға әкелік бір, енді ол жерде әр әке мықты маман емес, мысалы кейбір мамандар бар әкелердің ішінде, олар өздерінің жаңағы мамандығы бойынша балаларға кеңес береді, өзін айтып береді. Былай айтқан кезде енді балаларға сол үлкен мәлімет, оны тіпті мұғалім де бере алмайды. Мысалы бір заңгер ата-ана болса келіп мысалы заңның ар жақ бер жақты бүкіл жаңағы ерекшелендіріп тұрып, былай ерекшелігімен балаға түсіндіріп берсе, енді мысалы математика мұғалімі заңды соншалықты білуі мүмкін емес қой. Демек ол өте бір қомақты мәлімет болады. Немесе бір ұлттық спортта жүрген, немесе бір жаңағы өнерлі бір ата-ана келіп балаларға, қазіргі кезде айтамыз мастер-класс деп айтамыз, е мысалы келіп ата-ана балалармен жұмыс істеген кезде ол мектепке көмек, ата-анаға да жақсы. Енді мен бір кейс айта аламын, кейс деп сөйлейміз ғой қазіргі кезде. Менде бір тәжірибемде болды, бір дәрігер кісі мектепке жаңа шақырылған, балаларға осы тазалық жайлы жаңа медициналық жақтан бір кішкене кеңес беріп өтесіз бе деп. Бірақ ешқашан мектепке баласының тәрбиесіне араласпаған, өйткені әркез сол жеңгей жаңағы әйелі барып жүрген. Сол ол кісі де медик жаңағы сол мектептің. Сонда жаңағы 7-ші сыныптың баласы анау әкесі келіп жаңа барлық сынып мектептегі балаларға осы екеуміз отырған сияқты осы жерде отырып жаңағы балаларға кеңес береді. Ана балалар енді бұл маман ғой, үшінші қызықты әрине бір әдемі жаңағы оқиғалар айтып береді. Содан жаңағы балалардың барлығы содан риза болып мәз болып қайтқан кезде ана баласы қайтып кешке жақын анасына келіп айтқан, ана мен әкемді бүгін мүлдем басқа адам ретінде таныдым деп. Өйткені ол үйде енді қалыпты қатынаста жүрген әке, ал ол қасындағы адамдарға соншама пайда істегенін көрген кезде ана бала деген әкесіне риза болып, өйткені енді күнделікті
тиршлекте энди бул башка го. Маман ретинде таныган. Иә, маман ретинде таныган үчүн жазып, энди кичкентай бала ул эле ужагынан кырынан танымаган. Мен акемди жаңадан башка кырынан таныдым деген. Ал сол балаларга пайдасы тийгендигин, сол жагынан пайдасы тийгендигин сезинип, жаңа ак баласынын жаңагындай бир өзүнө жакын бир акеге деген акелик бир эрекше жаңа мейрим оянып, экисинде жаңа анасын айтып аткан го энди. Ол киши биздин мектепте жаңа әріптес, мен алдында істеген мектепте айтады. Биздин үйдө дейт, осы әке тәрбиесіне араласқандықтан дейт, бала менен әке қайтадан қауышып отыр дейт. Бұрын жаңағы жұмсап жүреді баласын үйде, енді үйдің жағдайы ғой жаңа. Анау дейт, мынау дейт, бірақ бір тәрбиелік процестерде әкесі араласпағаннан кейін баласы былай қалыпты бір жағдайда жүргенде күнделікті ол қырынан танымаған әкесін. Сондықтан енді біз әке дегенде енді бір ұстанымым бар, менің енді өзімде соны көп айтып жүремін, ұстаз болғаннан кейін. Жалпы тәрбиелі баланы бақытты ана тәрбиелейді. Негізі бала тәрбиесінде қанша әке маңызды болғанын ана жүреді ғой. Ананың рөлі зор ғой. Ол бақытты болмаса, ол жақсылықты бере алмайды, позитивті тәрбие бере алмайды. Өзі ашушаң болса, өз біреуге ренжіп жүрген болса, ана бере алмайды ғой енді балаға. Ал енді ондай ананың қалыптасуына кім себепкер? Оның әрине күйеуі, сондай бір тұлғалық жағынан тәрбиеге жаңағы әйеліне деген құрметі ерекше жаңа баласының жағдайын жасайтын, былай айтқанда қарым-қатынасы дұрыс қалыптасқан және өзіне сенімді, былай айтқанда отбасындағы мәртебесі жаңағы тұлғалық жағынан, әкелік жағынан мойындалған, былай байсалды ер адам болса, сонда оның қасындағы әйел бақытты, ал бақытты әйел балаларға жақсы тәрбие берген. Керісінше болса, жаңағы білеміз ғой енді ол қазақтың әңгімесінде бар, жаңағы күйеуіне ренжіп қойған әйел ол бүкіл жаңағы ашуын балалардан алады. Ал ол балаларға, баласына ол жаңағы мінез болып қалыптасады. Өйткені бала соны күнде көре көре, сонда ол да жаңағы негативті тәрбиемен өседі де, ол қоғамға шығарады, ол мектепке барып шығарады оны, немесе қасындағы балаға барып шығарады жаңағы. Сөйтіп енді бұл айтқан кезде бұл бір не ғой, жаңа шеңбер ғой, бір біріне байланып қалған, бір біріне байланысты, сабақтасып тұратын. Сондықтан мына отбасы тәрбиесінің енді соншалықты мектеп араласқан сияқты болғанмен, негізі бұл жерде мектеп тікелей отбасын араласпаса да кеңес бере алады, және де сол келген әкелер, жаңағы келген аналар мектепке көмектесіп жүріп, өздері де жаңағы коммунити деп айтамыз ғой қазіргі кезде, пікірлес жаңағы ата аналар сол жақта өздерімен өздері қайнап бітісіп, тіпті бір біріне пайдасы тиіп, жаңағы бір бірінің біреуін білетінін біреу білмейді, біреуінің мамандығын екіншісі білмейді, бірақ бала ортақ жаңағы балаға мектептің білімі бар, жаңағы ата ананың тәжірибесі бар, бәрі біріккен кезде бала жан жағынан қоршалған бір былай айтқанда өте жайлы ортада қалыптасады. Яғни бұл бағдарламаның бағанағы ата ана мен бала арасында үйде де түзде де сабақта да қарым қатынас арттыруға сондай жұмыс жасап жатыр, мол мүмкіндік жасап жатыр. Иә, енді бүкіл жалпы мына өмірде мынадай бір тағы да психологтардың беретін бір не бар, эмоциональный интеллект деп айтамыз ғой. Иә, иә. Қазіргі таңда енді бізде жақсы осы дамып келе жатыр осы бағыт. Эмоциональный интеллект деп айтатын себебіміз, енді бізде бір қарым қатынас бұл жерде негізі, жан жақты қарым қатынасты дамыту. Осы эмоциональный интеллектті зерттеп жүрген психологиялық жаңағы зерттеулердің бір көрсеткіші бар. Жалпы оның қысқаша эмоциональный интеллект IQ деп айтады. Және білімді IQ деп айтамыз. Енді бір ерекшелігі IQ-дің өлшемі бар. Мысалы баға қояды, не қояды, мысалы білімділікті. Бірақ та ана бізде енді Әлихан Бөкейхановтың айтатын сөзі бар ғой, халық елге қызмет ол білімден емес, мінезден деп айтады ғой. Ол енді ол кісілер сол мінездің алда тұратынын жаңа өздерінің өмірлік тәжірибесінен көрді ғой. Ардақты ағайын, тікелей эфирдеміз Атырау арнасында маман кеңесі бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Әлихан Базарғали. Жалпы бүгінгі біздің тақырыбымыз біртұтас тәрбиенің тәлімі жөнінде болмақ. Егер осы аталған тақырып бойынша көкейкесте сұрақтарыңыз болса, 95 68 26 нөміріне немесе 878 620 35 32 нөміріндегі WhatsApp желісіне өз сауалдарыңызды жолдасаңыздар болады. Ескендір Мырза, бағана келген жерден жалғастырсақ, яғни ұстаздар енді ата аналарына жиналыс шақырып қоңырсы, ата аналар қорқып қалуына болады ғой. Иә, енді бұл жерде ата ана мен мұғалім бір біріменен позитивті
себептермен, яғни қуаныш, бір айтқанда, ортақ мақсаттармен бір бас қосқаннан кейін әрине бұл жерде бір-бірінен қорқатын ештеңе жоқ. Енді жаңағы мінезге туралы айтып отырмыз ғой. Жалпы біз енді қоғамда адамдарды қандай қабілетіне қарай, мысалы, жұмысқа аламыз, қандай жаңа қабілетіне қарай ол қоғамда өзінің жаңағы мәртебесін арттырады. Мысалы, тек біліміне ғана ма, жоқ әлде оның тәрбиесіне де мән береміз бе? Деген сұрақтарға келетін болсақ, әрине біз білім маманы ретінде біліміне қараймыз және оның қаншалықты адамгершілігі жақсы екеніне қараймыз, иә, мысалы, қарым-қатынасы қалай деген сияқты. Енді мектепте де сол форматта қазір жұмыс жасалып жатыр. Баланың тұлғалық қалыптасуы алдыменен іске асуы маңыздырақ. Жаңағы психологиялық бір кеңестерде мына эмоциональный интеллект айтады. Эмоциональный интеллектісі жақсы дамыған адам тек қана IQ-ы ғана дамып, басқа жағы дамымай қалған адамнан қарағанда өмірде 4 есе табысты болады дейді. Енді қалжың болса да айтатын бір мысалдар бар қазір. Кейбір адамдар оны да айтып жүр қоғамда. Айтады ғой жаңа мектепті 3-пен бітірген балалар 5-пен бітірген балаларға, 5-пен аяқтаған балаларға болашақта жұмыс береді дейді. Иә, иә. Оның шындығы бар. Оның да бір үлкені ана 5-пен оқитын бала деген ол былай қарасаңыз қателесуден қорқатын, барлығы идеальный болу керек, жаңағы мектеп кезінде перфекционист және де жан-жақтан қысым мен жаңағы мен 4 алып қалсам әкем ұрсат, анам ұрсат, немесе жаңағы мектептегі мұғалім ұрсат деген сияқты. Сол кезде ол сондай бір қорқынышпен өскен адамдар өмірде де сондай болады. Ал енді 3-пен оқып жүрген балада бірден ана комплекс жоқ. Ол уже ұрсылатын, ол әлде ұрсылып болған, оған қатты еті ауырмайды, басын қатырмайды. Иә, ол сол қоғамда содан кейін жаңағы қарым-қатынас жақсы. Шынымен де ол біз көріп жатамыз жаңағы. Олар бір жерден орын табады, жан-жақты, тіпті жан-жақты болып өседі. Спортта да жүреді. Әсіресе спортшы балалар, иә, мысалы, сабағы көбіне нашар болып қала береді. Өйткені бірақ қарасаң жаңағы қоғамда кейін жақсы бір танымал тұлғаға айналып жүреді, және кеңес айтып жүреді. Тіпті сол адам тұлғалардың жаңағы айтқан сөздерін біз мем қылып немесе қолданып жүреміз. Бұл жақта зерделеп қарайтын болсақ, шынымен де жаңағы жан жақты қабілеттің, әсіресе қарым қатынастың жоғары тұратынын көріп отырмыз. Иә, көрерменге де айтарымыз осы, енді ана ішке оққан бала өмірде жақсы жетістікке жетеді деген тәлім емес, бұл жерде жалпы тәрбиесі баса назарда болу керек қой. Бұл жерде басып айта кеткім келеді, ішке оқыған бала жаман бала емес, оған қорықпау керек. Жалпы бізде бір қысым бар, мына буллинг деп айтамыз ғой. Қазіргі кезде үйреншікті сөз. Енді қысым, буллинг деген не, жан жақты. Ата бұның жаңа административті қысым деген болады, жаңағы басшылық өзінің жаңағы мұғалімдерге қысым жасайды, сендер баланы жаңағы барынша бағаларын көрсетіңдер, немесе бүйтіңдер, бір осындай нәтиже шығарыңдар. Нәтиже шығарыңдар деп жатады. Одан кейін жаңағы ата аналар да сондай жаңағы перфекционист. Мына мамандық таңдауда да мысалы айтамыз, тіпті қалжыңдап кейде сондай сөзді қолданып жатады. Мамандық емес, мамамдық таңдап жатыр деді. Өйткені мамасының, анасының айтқанын сен барасың, дәрігер боласың деді. Балам жақта білмеймін, мысалы айтишник болғысы келіп тұр. Қазір жерде көп бала енді айтишник болғысы келеді көбіне балалар. Мысалы шынымен де бұл айти саласы қазіргі кезде өте жақсы қарқын алып баратыр, әсіресе біздің елімізде де жақсы деңгейде. Сол кезде ана баланың бүкіл қабілетін ескермей, жаңа қалауын ескермей ана жаққа бұрып жібереміз. Енді қысқасы баланы дұрыс тану, иә, бұл бағдарламаның ерекшелігі тұлғалық жан жақты баланы қалыптастыру, ата-ана менен жаңа мектептің арасындағы қарым қатынасты жақындата отырып балаға барынша эффективно дейміз ғой жаңағы барынша пайдалы бола білу. Жалпы Ескендір мырза, бағана сөзіңізден бір түйгенім, енді ата-аналар да сонда шеберлік сабақтарын өткізе алады да, сол мектепке барып мысалы. Иә, сондай мысалдар көп. Қазіргі кезде мен өзім де енді бір мектепке, мен балаларым оқиды ғой сол қалада, ата-анамыз мұғалімдер шақырып тұрады, әкелген міндет барып кейде өзіміздің жаңағы бір ұлттық ойындарға қатысты, мысалы жақында болды бір мына асық челленджі болды. Сол кезде мысалы мектептерде барлық жерде әкелер келіп өздері ләңгі ойнағанын, жаңағы ұлттық ойындарды, соларды жаңағы көрсету арқылы балаларға өздері мастер класс беріп жатыр. Мысалы ол деген бір жағынан
ана балага, бала да маркайып калат. Өзүнүн ата-анасы келип, бул жакта бир энди бул жакта силастык ортосу калыпташып жаткандан кийин, бул жерде анын мартебеси да жанагы ээленип жатыр мисалга. Сол жан-жакта энди жан-жакта пайдасы бар. Ата-ана өзү да көп нерсени алат. Энди адам жалпы бир нерсени өзү үйрөнүү үчүн негизи onun boyuna kalıptasuş için özü üretip жаткан кезде алат. Ya мысалға, bir естіген дүниеңізді біреуге айтпасаңыз, ол ұмытылады қалады. Бірақ сіз оны біреуге айтсаңыз, оған біреуге түсіндірсеңіз, ол сол түсіндірген біліміңіз сол кездегі сіздің санаңызда, миыңызда мүлдем 3-5-тей болып сақталып қалады. Сол сияқты жалпы үйретіп жүріп, өзіміз де үйренеміз. Жалпы мақсат сонда дейсіз ғой. Ишкендер мырза, енді бағдарлама жүзеге асырылғаны жарты жылдай уақыт болды. Жалпы нәтиже қандай? Өңір бойынша, жалпы республикамыз бойынша. Енді жаңа айтып отырмыз ғой, жалпы бұл нәтиже енді тәрбие саласы өлшемі қиын бір бағыт, иә мысалы. Білім жағы оңай. Мысалы, енді математикадан бір емтихан тапсырған болса, оның нәтижесін шығара қоямыз. Мысалы, тәрбие жағынан өте қиын дегенмен де біздің орталықтың енді біз әдістемелік орталық болғаннан жаңа айтып отырмын бір жарым айдай мекемеміз жұмыс атқаруда. Қазір енді біз білім басқармасына қарасты мекемеміз. Бұған дейін де біздің мамандарымыз осы салада жұмыс істеп келген, тек қазір енді кішкене форматы кеңейіп, ауқымы кеңейіп осындай жұмыстар жоспарланып жатыр. Қазір біз соның алгоритмдерін жасап жатырмыз. Сол енді зерделейміз ғой. Зерттеу, зерделеу. Жаңағы сол мониторинг жасап отырамыз. Қазір сол процесте, енді бұйырса алдыңғы, алдымыздағы айларда, соның да бір 5-6 жаңағы несін, шкала дейміз ғой жаңағы. Бағалау критерийлері пайда болады. Сол бағалау критерийлеріне қарай, сай біз енді мектептердегі жүргізіліп жатқан жұмыстарды бағалайтын боламыз. Енді жылдың оқу жылының аяғына қарай. Енді мектептің оқу жылы білесіздер, қыркүйектен мамырға дейін, мамырдың аяғына дейін, сондықтан жылдың ортасында енді бір нәтиже шығару қаншалық дұрыс болатынын білмеймін, бірақ дегенмен де жаңа салыстырмалы тұрғыда республикалық деңгейде айтып жатыр ғой, жаңағы ата-аналар қолдау орталықтары біздің өңірімізде, Атырау өңірінде, Атырауда және де мына Маңғыстау облысында жақсы қарқын алып жатыр деп. Мысалы, бір жағынан ұтылып жатсақ та кейде бір белгілі бір статистикаларда біз осы жағынан жаман емеспіз. Әрине біздің де жөндейтін өңірімізде жаңағы дамытатын жақтарымыз өте көп. Оның ішінде мысалға жасөспірімдер арасындағы құқық бұзушылықтар бар бізде. Өкінішке орай. Оның енді бұл кешенді жоспармен шешілетін мәселелер бұл. Бұны бір мұғалім, бір ата-ана немесе бір қоғамның қайраткері бұны шеше алмайды. Өзі шеше алмайды деген күш жетпейді. Бұл кешенді жоспар болу керек. Осы кешенді жұмыстарды болашақта енді біздің тарапымыздан болсын біз қолдаймыз, соған қатысты жоспарлар болатын болса. Енді неге оны кешенді деп айтып отырмыз? Мысалға баланың уақытын толтыру ғой бұл жерде. Егер балаларымыз пайдалы бір дүниелерге өзінің уақытын жоспарлаған болса, оның басқа да жаңағы артық әрекеттерге, көшеде жүруге немесе тағысындағы қылмыстық іс-шараларға баруға оның құлқы да болмайды. Және оның уақыты да болмайды оған. Оның мақсаты бөлек болса, мысалы қазір бір спорт секциясындағы баланың жарыстарға дайындалып жүрген өзінің графигі болса, мысалы бір баланың жаңағы қосымша бір жаңағы дизайнерлік немесе бір программалық бір жұмыстармен айналысып жүрген болса, жаңағы сабақтан тыс уақытта енді достарымен білмеймін жаңағы туысқандармен араласуға уақыт табатын шығар, бірақ дегенмен де артық уақыты болса ол баланың мақсаты болғаннан кейін сол жаққа жұмсайды. А бізде көбіне жаңағы көшеде енді көше тәрбиесі деп айтамыз ғой енді сол көшеде жүріп қалатын балаларымыз бар, өйткені ата аналары уақытын өздері бөле алмай қалатын жағдай болады, немесе жаңағы балаларға жаңағы бір қосымша мынандай тапсырмалар, міндеттер, енді қосымша білім дейміз ғой енді сол жағынан қамтамасыз етілмей қалған жағдайлар болуы мүмкін. Енді бізде облысымызда қосымша білім беруде қазір жақсы бір деңгейге шықты. Қазір бүгінгі таңда 83%-те 4% деп сондай
қамтылып отыр, қосымша білім беру. Ол енді білесіздер, мектептегі жаңағы спорт шаралары, секциялар, үйірмелер, содан кейін жаңағы әртүрлі мәдени үйірмелер. Бұның да енді қаншалықты сапада жүргізіліп жатқанын біз енді қазір зерделейтін боламыз. Мекемеміздің бір мақсаты сол. Енді біз цифрлармен қарап отырмыз, жаман емес, бірақ нәтижесін енді болашақта көретін боламыз. Барынша осыны зерделеп, сапалық құрамын арттыру жаңағы жұмыстың мақсатымыз. Ескендір мырза, енді айтылар әңгіме, қойылар сауал көп еді. Әттең тоңнан келтесей, бізге берген уақыт аяқталып қалыпты. Енді сізге осы қауырт жұмыс арасынан азан уақытыңызды бөліп келгеніңіз үшін алғысымыз шексіз. Жұмыстарыңызға табыс тілейміз. Енді бұл тәрбие талқысы ертеңгі өңірімізде өтетін ұлттық құрылтайда да айтылары бек мүмкін. Өйткені өткен жылғы құрылтайда да осы бағыттар баса қамтылып айтылған болатын. Көп-көп рахмет келгеніңізге, жұмыстарыңызға сәттілік. Сіздерге де рахмет. Осылай шақырып тұрыңыздар. Біз келіп пікірімізді беріп тұрайық. Біздің мамандарымыз келсін. Рахмет. Рахмет. Ел ертеңі болар бүгінгі балалар мен жасөспірімдер тәрбиелеу, әлеуметтік тұрғыдан барынша қамтамасыз ету, толыққанды білім алуына жағдай жасау, олардың құқықтары мен заңды мүмкіндіктерін қорғау қазақ елінің ұлттық саясатының басты бағдары болып қала бермек. Қадірлі көрермен, бүгінге осы. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.